Петропавлда үй өртеніп, 5 адам қаза тапты. Куәгерлердің айтуынша, тілсіз жау отбасы шырт ұйқыда жатқанда таңғы 4-тер шамасында тұтанған. Қызыл жалында байқаған көршілері бірден өрт сөндірушілерге хабарлап, ішіндегілерді өз күштерімен құтқаруға кіріскен. Солардың көмегімен үйдің екінші жағында тұратын жанұя аман қалды. Ал екінші беттегі адамдар тірідей жанып кеткен. Оқиға орнына 4 арнайы көлік пен 20-ға жуық өрт сөндіруші тартылды. Алдын ала болжам бойынша от қарапайым қауіпсіздік ережелерін сақтамаудан шыққан. Жататын комнатада табылған, жаңында әрекет жасағандар көрінбейді. Жаңында ішімдікке той болғасын, одан кейін ұйықтағасын, ешқандай әрекет жасалмаған деп болжап отырмыз. Өрт техникалық экспертизалар тағайындалды. Сол экспертизаның нәтижесі бойынша біз өрттің себебін сіздерге тағы жария етеміз.